Елбасы жолдауы келешекке бастар, кемел жол. Ақордада өткен жиында мемлекеттік хатшы Мұхтар Құл-Мұхаммед осылай деді. Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағытты республикалық кеңесте жолдаудың негізгі басымдықтарын халыққа түсіндіру мәселесі талқыланды. Мемлекеттік хатшының айтуынша сарабдалы стратегияда белгіленген анық бағдарлар еліміздің болашағына серпін жасап, міндеттер мен принциптерді айқындауға мол мүмкіндік береді. Өйткені 2050 жылы Қазақстан әлемнің ең дамыған 30 мемлекетінің қатарына кіруге тиіс. Мемлекет басшысы атап өткендей, көп ұлтты және көп конфессиялы қоғам табысының негізін жаңа қазақстандық патриотизм қамтамасыз етеді. Сондықтан бұл болашақ ұрпаққа арналған бағыт-бағдар, деді Мұхтар Құл-Мұхаммед. Ал жиынға қатысқан барлық мемлекеттік салалық құрылымдардың басшылары мен өкілдері жолдауда айтылған мақсат-межелерді айқындады. Жолдауды түсіндіру үшін біз өзіміз түсініп алуымыз керек. Негізі осы жолдау өте сондай фундаментальный жолдау. Сондықтан барлық саланы жақсылап ойланып, өзіміз түсініп, сонан кейін жастарға түсіндіруіміз керек.